Одан кейінгі, бесіншісі ва набийин. Бесіншісі Алла субхана ва тааля тарапынан жіберілген пайғамбарларға сену. Пайғамбарларға. Алла тағала айтып жатыр. Сендер жүздеріңді батысқа, шығысқа қарағандарың ол жақсылық емес ол деп жатыр. Жақсылық Аллаға сену, қиямет күніне сену және періштелеріне сену, кітаптарына сену, бесіншісі пайғамбарларына сену деді. Алла субханаһу ва тааланың осы жер әлемінде ең әуелгі пайғамбар Адам алейхиссалам, ең соңғы пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам. Осы пайғамбардың арасында қанша мыңдаған пайғамбарлар келіп кетті, олардың санын Алладан басқа ешкім білмейді. Бір риуаятта 124 мың пайғамбар деді. Екінші бір риуаятта 224 мың пайғамбар деді. Аллаһу алам. Нақты неше мың пайғамбар болғаны Алладан басқа ешкім білмейді. Олар нақты санын білуге, білу де бізге шарт емес. Бізге айтылып отқан мәселе оларға иман келтіру. Бүткіл Алла Тағала тарапынан жіберілген пайғамбарларға сенемін деп иманға келу ол жақсылық деді Алла Тағала. Ал олардың арасында өтірік өздерін пайғамбарларға теңеп өтірікші қаззаптар болған. Мусаллимәтіл қаззап деген болды. Пайғамбарымыз алейхиссалам тірі кезінде сондай жалған пайғамбар шыққан. Есімі Мусаллимәтіл қаззап. Кім? Мусаллимәтіл қаззап. Сол Мусаллимәтіл қаззап шыққан ауылда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Мен сол жерде шайтанның мүйізін көрдім деген. Хадис келеді сондай. Шам қаласынан барған сахабасы, я Расулла, біздің өлкеге дұға жасаңызшы деді. Пайғамбар сұсам дұға жасады Шам қаласынан. Сол кезде оның ажағында Нәжд деген қаладан, я Расулла, біздің елге де дұға жасаңызшы дегенде пайғамбар жасамады. Екінші мәрте қайтадан Шам қаласына дұға жасады. Жаңа бауырым, жаңағы кісі қайтадан, я Расулла, біз жаққа дұға жасаңызшы деді. Үшінші мәрте және Шамға жасады да, мен сол сенің айтып тұрған еліңнен шайтанның мүйізін көріп тұрмын деді. Дәл сол өлкеден Мусаллимәтіл қаззап шыққан, дәл сол өлкеден Мухаммад ибн Абдулхаб шыққан. Сол жерден фитна шығатын пайғамбар айтып кетті. Шайтан шықты ол жерден деді. Мен ол жерде шайтанның мүйізін көріп тұрмын деді. Сол Мусаллимәтіл қаззап Расулла көзі тірі кезінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға мойындамастан соны мойындаған адамдар да болған. Расулла тірі. Барып пайғамбарымыздың қолын алып, иманға келудің орнына сол Мусаллимәтіл қаззапқа сенген адамдар да соның жақтастары да болды. Құранда аят бар, Алла Тағала кімді адастырса, оны ешкім туралай алмайды, кімді туралап қойса, ешкім адастыра алмайды. Сол Мусаллимәтіл қаззап бір адам келіп, пайғамбарым саллаллаһу алейхи ва саллямның мына қиссасын елдер біледі, ол мұғжиза деп айтылады. Пайғамбарым сонда бір соғыстардың бірінде бір сахабасының көзі соққа алып, көзі шығып кеткен. Ағып кетті дейміз ғой. Сол жерде көзін ұстап келіп, я Расулла, мына көзім ағып кетті дегенде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің мүбарак түкірігін алып, жаңа сахабасының көзін жағып, қайтадан салып береді Расулла өзінің қолымен. Сонымен жаңа сахаба қайтадан соғысқа кіріп кеттім дейді. Сол сахаба өмірінің соңында сол ақсақал кезінде айтқан сөзі бар. Мен сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям салып берген көзім әлі орнында тұр деген. Әлі нашарлаған жоқ. Мына сау көзім нашарлап қалды деген де көру қабілеті. Ал Расулланың түкірігі араласқан көзім әлі орнында тұр деп айтқан. Сол нәрсе бүткіл араб түбегінде кеңінен тарқады осы оқиға. Сол Мусаллимәтіл қаззапқа да бір адам барады, көз ауырып. Көзім ауырды, сіз пайғамбар екенсіз, мен сізге сенем. Осы көзімді емдеп беріңізші деп. Сол Мусаллимәтіл қаззап жаңағы кісінің көзін емдеп атқанда бір көзі көрмеген адам екі көзді көрмей қалды. Алла субханаһу ва тааля ондай адамдардың оларға көмектеспейді, керісінше олар масқарасын шығарады. Сол Мусаллимәтіл қаззапты пайғамбар болған екен, оған сенем деп айтпаңыз. Оларға сенбейміз біз. Біз Алла субханаһу ва тааля тарапынан жіберілген пайғамбарларға ғана сенуге міндеттіміз. Ал жалған пайғамбарларға сену ол дұрыс емес, бәлкім ондай адамдарды мойындап адам діннен шығарып жібереді. Қазіргі күнде біреу пайғамбарым деп шықса бір жерден, оған барып сенбеңіз. Оған сенсеңіз, сен онда мұсылман емессің. Себебі соңғы пайғамбар өтіп кетті әлемнен. Өткенде 14 ғасыр өтті. Ең соңғы пайғамбар кім? Мұхаммед алейхиссалам. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан кейін бұл пайғамбар жоқ. Сол Алланың пайғамбарлары
осы жер әлемінде адамзаттың ішінен шығарылған, таңдалынған сондай адамдар. Сол пайғамбарлардың уақытындағы замандас адамдар, о кезде де сенбейтін адамдар болды, қарсы шығатын кісілер болды. Олар пайғамбарларды көріп айтатын. Сендер де біз секілді адамсыңдар ғой. Сендер де киім киіп жүресіңдер біз құсап. Киімдерің тозса базарға барып сатып аласыңдар. Біз секілді азық-түлік сатып алып жүргендеріңді көреміз базарда. Біздер секілді үйден уасыңдар сендер. Ей, пайғамбар болсаңдар сендер неге осындай істейсіңдер? Егер шынымен пайғамбар болсаңдар, үйлеріңде отырып алып бүткіл нәрсені өздерің жасай алмайсыңдар ма? Сендер де біз секілді адамсыңдар ғой деп адамдар осындай сөз айтатын. Сол кезде пайғамбарымыз сама осындай аят түскен. Жер бетінде егер періштелер болғанда Алла Тағала періштелердің арасынан пайғамбар шығарған болар еді деді. Осы жер бетінде періштелер өмір сүргенде Алла Тағала періштелердің арасынан періште шығаратын еді. Пайғамбар болатын еді деді. Адамзат болғаннан кейін сол адамның арасынан Алла Субхана Тағала шығарды. Дәл біз секілді адам бүткіл сынақ солардан басталды. Олар өздері өнеге, олар өздері қылмыс жасамайды, күнә жасамайды. Адам болып жүріп қалай адам болып өмір сүру керек екенін үлгісін бәрін көрсетті. Өздері іс жүзінде көрсетіп кетті. Айтқан сөздері мен іс бәрі сәйкес келеді. Егер олар періште болғанда мүмкін біз айтар едік. Әрине ол пайғамбар періште ғой. Біз сияқты нәпсі жоқ ода, шахуат жоқ. Әрине біз енді пендеміз ғой деп сылтау айтатын едік біз. Бірақ ондай сылтау айтып ешқандай орын жоқ, себебі олар да адам баласының арасынан шығарылды. Мен кеше құрбан айтты, көп айтылды. Ибраһим алейхиссалам 80-ден асқанға дейін бала берген жоқ Алла Тағала. Перзент сүйген жоқ. Алла Субхана Тағала Ибраһим пайғамбарды осылай сынады. Сол Ибраһимнің қауымы Ибраһим алейхиссалам жайында көп сондай сөздер айтқан. Сен шынымен пайғамбар болсаң, бізге ақыл айтқаннан көрі өзіңе бала сұрай алмайсың ба? Иә, Құдайына жалбарынып өзіңе бір перзент сұрамайсың ба бірінші? Деп сондай ауыр-ауыр сөзді айтқан кезеңдер болған. Бірақ Ибраһим алейхиссалам оған сабыр етті. Сабыр түбі сары алтын деген жақсы сөз бар қазақта. Сол 80-нің асқанда барып Алла Тағала оған Исмаилді берді, артынан Исхақты берді. Екеуі де пайғамбар болып шықты. Екеуі де салихалы Алланың сүйген құлдары болып, олар да пайғамбарлық осындай дәрежеге жетті. Бауырлар, сол пайғамбарларға сеніп, олардың ізімен жүру біздің міндетіміз. Бүткіл пайғамбарлар Алланың бірлігіне шақырды, ақида біреу, шариғат әртүрлі. Ақидасын бүткіл пайғамбарларда бір, енді біздер Мұхаммед алейхиссаламның ғана шариғатымен жүреміз. Мұхаммед алейхиссалам алдындағы Иса пайғамбардың шариғатымен жүру бізге міндет емес. Оның алдындағы Муса алейхиссаламның шариғатымен жүру міндет емес. Бізге міндет жүктелген амал ол Мұхаммед алейхиссалам істеген амалдарды істеу. Шариғат қалай Расулла істеп көрсетті, біз солай істеуге міндеттіміз. Ал Иса алейхиссалам өлген жоқ, Құран Кәрімде аят бар, Иса пайғамбарды Алла Тағала аспанға көтерді дейді. Ертең қиямет жақындағанда үлкен белгілер шығып, соның бірі дәжжал. Иә, дәжжалды өлтіруге Иса пайғамбар түседі. Сол жерде Иса алейхиссалам Мұхаммед алейхиссаламның шариғатымен үкім жүргізеді. Иса алейхиссалам дур біз секілді 5 уақыт намаз осылай оқиды. Ол Мұхаммед алейхиссалам үмбеті болып есептелінеді сол сәттен бастап. Бұл 5-ші седі.